Соңғы 40 жылдағы Қытайдың тарихы, кедей мемлекеттен бүгінгі әлемнің екінші экономикасына айналған елдің өткен жолы қандай? Бейжіңде ашық реформа саясатының 40 жылдығына орай көрме өтіп жатыр. 1978 жылы Қытай коммунистік партиясы орталық комитетінің үшінші пленумы өтті. Сол жиында тарихи шешім қабылданды. Ондаған жылдар бойы сыртқы әлемге есігі тарс жабық болған Қытай ашық саясат реформасына көшетінін мәлімдеді. Ұлы революция деп аталатын көрмеде тарихи суреттер мен видеолар, интерактивті технология көмегімен Қытай жұртының соңғы 40 жылда жүріп өткен жолын толық қамтып, барынша жеткізуге тырысқан. Қытайдың тұрмысы жақсарды, енді ол аяғынан тұрып қана қоймай, күшті әрі қуатты ұлтқа айналды. Мына жердегі көріністерді тамашалап, кеудемді мақтаныш кернеп тұрғаны. Ал 50-ші жылдардың басында мұнда талон пайда болды. Бейжіңде ең алғашқы азық-түлік талоны ұнға берілді. Содан кейін барып, басқа тауарларға арналған талондар шықты. Үміт алаңы деп аталатын бөлімдегі 1982 жылғы мына суретте бейжіңдіктер кәдімгі 40 қабат сатып алу үшін ұзын сонар кезекте тұр. Партияның арқасында дастарханымыз мол, жағдайымыз көтерілді. Азық алу үшін ұзын сонар кезекті ұмытқалы қашан. Көрмеде Қытайдың ғылыми, техникалық, ғарышты игерудегі жетістіктерін көріп, осы елдің азаматы ретінде қуанып қалдым. Қытайдың сыртқа есік ашқан 40 жылдығына арналған көрмеден әскерін, технологиясын, ауыл шаруашылығы өнімдерін, медиа және байланыс саласындағы жетістіктерімен танысуға болады. 50-ші жылдардың басында қол сағатым, сияқ қаламым және бір велосипедім болса деп армандаған қытайлықтар көрмеде өткеніне көз жүгіртіп, бүгінгі күндерінде шынайы мақтанып жүр. Нұрбек Бекен, Жансуй, Хабар 24, Бейжіңнен.